Сәлем достар, сіздерге бүгін ең оңай жолмен сосиски в тесте дайындап көрсеткім келеді. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Оған ең алдына қажетті ингредиенттер: жылы сүт, ұн керек, сұйық май керек, қант, дрожж және де тұз керек. Алдымен жылы сүтімізді бір ыдысқа құйып аламыз. Одан кейін тұз, ашытқымызды, қантымызды салып араластырамыз. Жақсылап араластырып аламыз. Араластырып болған соң оған сұйық майымызды қосып, тағы да араластырамыз. Ендігі кезекте ұнымызды салып, бәрін бірден сала салмаймыз, осылай шетінен араластырып отырып саламыз. Міне осындай жұмсақ қамыр етіп илейміз. Қамырымызды илеп болғаннан кейін бетін пищевая пленкамен жауып қоямыз. 1-1,5 сағатта қамырымыз осылай көтеріледі. Қолымызды майлап алып, қамырымызды жаямыз. Бұл қамырымыздан 12-14 данадай сосиски жасап шығаруға болады. Енді қамырымызды осылай видеода көрсеткендей етіп кесіп аламыз. Қамырымызды кесіп алғаннан кейін осылай сосискиге қамырымызды айналдыра отырып ораймыз. Бір жұмыртқаны жарып алып, жақсылап араластырып, осылай қамырымыздың бетіне жағып шығамыз. Қамырымыз әдемі жылтыр көріну үшін. Қызып тұрған пеште 180 градуста 35-40 минутқа пісіріп аламыз. Сосискилеріміз дайын, өте дәмді әрі жұмсақ болып шықты. Рецепт ұнаған болса, каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Ботагөз. Алда талай бұйыртса әлі рецепттермен бөлісетін боламын. Сау болыңыздар.